Сонда Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясындағы киелі мекен аптасы да соңына жетіп қалды. Бұл жетіде қала бойынша тарихи мәдени орындар тазаланып, аумағы абаттандырылды. Президент көтерген экожобаның арқасында қаланың Әл-Фараби ауданындағы 28 тарихи орын толыққанды жолып шайылды. Шымкенттің басты бес қақпасының бір санылатын теміржол вокзал аумағында Қабанбай Батыр ескерткіші бар. Тарихи орын Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында толыққанды тазаланды. Мегаполиске келген меймандардың көзіне түсетін мекен аумағы абаттандырылып, әрлеу сырлау жұмысы жүргізілді. Осы Қабанбай Батыр ескерткішінің маңына қазіргі таңда нау арнайы химикаттармен жуғандықтан біз коммуналдық мекеме қызметкерлерінде қостық. Жалпы алғанда 80 қызметкер қазір осы жерде жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек бізде аппарат қызметкерлерде осы жерде сенбілік жұмыстарына қатысып жатыр, тазалық жұмыстарына. Бізде аудан аумағында 28 осындай тарихи ескерткіштер бар. Соларға осы аптаны кезең-кезеңмен кестеге сәйкес тазарту жұмыстары жүргізілуде. Әл-Фараби ауданы қаланың қақ ортасы, сондықтан да аудан аумағында тарихи мәдени орындар жетерлік. Коммуналдық қызметкерлер мен белсенділер енді Ақпан Батыр, Жолан Батыр ескерткіштер маңында тазалық жұмыстарын жүргізіп, киелі мекен апталығын қорытындыламақ. Таза Қазақстан экологиялық акциясының киелі мекен апталығы аяқталуға жақын. Алайда Таза Қазақстан акциясы әлі де жалғасады. Ендігі аптада қалалықтар арғы атыздар мен көшелерді тазалайтын болады. Әділет Әнуәр, Әли Мәлік, жаңалықтар.